Арнамызға жаңа қосылған көрермендерге таңғы уақыты болсын дейміз. Күндеріңіз сәтті өтсін, тек жағымды жаңалықтарға толы болсын. Ал біздің қонақжай студиямызға келіп жайғасқан мейманымыз бар. Ендеше қонағымызбен таныстырып өтсең, Назерке. Ақтөбе жоғары политехникалық колледжінің арнайы пәндер оқытушысы Мұханбетова Рыскүл Жақсылықовна. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Қош көрдік. Жақсы, шүкір, бәрі жақсы. Ерте тұру қиын болған жоқ па сіз үшін? Жоқ. Мұғалім болғаннан кейін, әрине, үнемі сағат 8-дегі сабаққа даяр боламыз. Бұл енді күнделікті біздің ісіміз десек болады. Рахмет. Енді жоғары политехникалық колледждің биылғы енді қандай жаңалықтар болып жатыр? Біздің көрермендеріңізден қандай тың ақпараттармен бөлісер едіңіздер? Енді Ақтөбе жоғары политехникалық колледжінде енді өзімнен бастасам, енді 24 жылдан бері осы білім ордасында студенттерге білім беріп келемін. Біздерде автоматтандыру және басқару мамандығы бойынша арнайы пән оқытушысы болып табыламын. Биылғы оқу жылында осы ұстаздар күніне орай облысымыздың әкімі Ирал Тұғжановтың алғыс хатымен марапатталып, кәсіби шебер деген номинация бойынша марапатталдым. Енді осы номинацияға жету жолында үлкен істер атқардым. Және менің білім беру бағдарламасын әзірлеуші ретінде бірнеше бағдарлама даярлағанымды осы кездесуде атап өткен болатын. Енді біздер жаңа өздерің сұрап өткендей, бізде қазіргі таңда жаңа оқу бағдарламасымен, жаңартылған оқу бағдарламасымен білім берудеміз студенттерге. Яғни бұл бағдарламалардың басқа бағдарламалардан өзгешелігі, бізде қазіргі таңда әрбір мамандықтың өзінің кәсіптік стандарттары бар. Сол кәсіптік стандарттарға және де біздерде осы өңіріміздегі біздердің мамандарға сұранысын әлеуметтік серіктестіктеріміз және мекемелердің кездесу барысында қандай оларға еңбек нарығында қандай қажеттіліктер бар, сол қажеттіліктерді өтеу мақсатында мен бірнеше білім бағдарламаларын жасаған болатынмын. Сол бағдарламаларымды насихаттау және іс тәжірибемді насихаттау барысында былтырғы оқу жылында бірнеше облыстық семинар, конференциялар ұйымдастырған болатынмын. Және де енді осы бағдарламалардың қазіргі биылғы осы академиялық дербестікке байланысты біздер көптеген жетістіктерге жетіп жатырмыз. Студенттеріміздің жұмысқа орналасу деңгейі 95%. Және біздің мамандыққа деген сұраныс күн сайын өсіп жатыр. Және биыл біздер 650 студент қабылдаған болатын болсақ, оның біздерде 509 класс бітіріп келген болса, 150 студент біздерде 11-ші сыныпты бітіріп түскен болатын. Атап өтетін болса, осы біздің автоматтандыру және басқару мамандығына осы басым көпшілігі осы мамандыққа түсті. Рахмет. Енді осы жоғарғы политехникалық колледждегі еңбек өтіліңіз 24 жыл деп айтып жатырсыз. Жалпы оқытушы ретіндегі еңбек өтіліңізді айтып жіберіңізші. Мен осы жалпы Қазақ ұлттық техникалық университетін бітірген бойда, осы ол кезде Ақтөбе техникалық колледжіне, политехникалық колледжіне жұмысқа қабылданып, оқуымды бітіре сала, осы оқу орнына қабылданған болатынмын. Содан бері міне 24 жыл еңбек етіп келетірмін. Жалпы сізге студенттермен жұмыс жасағанда қандай да бір қиыншылықтар бола ма, сол туралы айта кетсеңіз? Әрине, студенттермен жұмыс жасау барысында, енді бұрынғы студенттермен қазіргі студенттер дейміз ғой, қазіргі заманауи студенттердің енді олардың ой-өрісі, заманауилығы бізді таңғалдырады. Сондықтан оларға ілесіп, бізде заман ағымынан қалмауға тырысамыз. Қазір жаңа TikTok дейма, Instagram болсын, барлығын меңгерудеміз. Себебі олармен бір арнада жұмыс жасауымыз керек, өзіміз қызықтыра білуіміз керек. Жеке адам ретінде де, ұстаз ретінде бізден үлгі алатындай үлгі өнегемізді көрсетіп отыруымыз керек. Сол үшін тынымсыз еңбек етудеміз. Алпа, TikTokта сонда не түсіресіздер сіздер? Бізде анадай бір тренд бар еді ғой, Назерке бейтім. Ауырып тұрған сияқтымын, аға мынадай алып беретін болса жазылып көтемін деген сияқты. Сіздер де сондай бірден түсіресіздер ма? Ауырып тұрған сияқтымын, студенттерім сабағымды орындаса жазылып көтемін ғой деп. Енді студенттерді біздер көбіне көп. Мен енді өзім жеке түсірген жоқпын, бірақ студенттерді жарыстарға қатыстырамын. Сол кезде мамандығына қызығушылығын арттыру мақсатында белгілі бір процесін, біз енді бақылау өлшеу аспаптарының слесарын даярлаймыз, соның бір сәтін осылай көрсетсеңіздер деп ұсыныс жасаймыз. Соны өздері TikTok желісінде түсіріп, өздері соған қызығушылық танытады. Әр сондай сайыстар ұйымдастырамыз. Енді ол өздерінің көрсетіп насихаттау үшін. Осындай оқытушылардың саны аз, шынымен де жастармен бірге бір арнада жүрген оқытушылар саны деймді. Сіздердей оқытушылардың саны арта берсін, қатары қалыңбай берсін, көбейе берсін деген ізгі тілегімізді білдіреміз. Енді кәсіби шебер деген марапатпен марапатталдыңыз өзіңіз. Осы бір марапат туралы айта кетіңізші, бұл конкурс түрінде өтті ме, оған бір қандай да бір құжаттарды тапсыру керек пе деген сияқты. Енді бұл осы қаншама жыл еңбек етіп отырмыз ғой, қаншама жетістіктерім, тек қана өз жетістігім емес, сонымен қатар студенттердің әртүрлі сайыстардың жеңімпаз болуы. Біздер әрине бұл марапатталу үшін арнайы құжаттар жинақтаған болатынбыз. Оған әрбір оқытушы өзінің жетістіктерін және студенттердің жетістіктерін салған болатын. Сол бойынша сараланып, облыстан 2 оқытушы біздер осылай кәсіби шеберлік номинациясы бойынша марапатталған болатынбыз. Жалпы бүгінгі біздің тақырыпта асыл сөз туралы, сөздің құдіреті туралы, жалпы өзіңіздің осы туралы пікіріңізді білгім келеді. Сөздің құдіреті дегені қалай түсінесіз өзіңіз? Әрине, сөздің құдіреті деген өте зор. Біздер енді студенттер алдында таңнан бастап кешке дейін мысалы білім береміз. Сол білім беру кезінде өзіміздің әрбір айтқан сөзіміз оларға үлгі, өнеге болатындай ақпарат береміз. Және өмір ағымында, өмірде болып жатқан жайттардың барлығын түсіндіруге тырысамыз. Сондықтан бұл сөз егер дұрыс айтпаған жағдайда оның зиянын да көреміз. Әрине, студент аңғарымпаз ғой, барлығын сіздің көңіл күйіңізден бастап, келгеннен бастап, кеткенге дейінгі көңіл күйімізді бақылап отырады олар. Сондықтан өзіміз үлгі болу үшін барынша тырысамыз, ізденеміз. Арыскүл ханым, бағдарламамызға келіп сұхбат бергеніңізге рахметімізді білдіреміз сізге. Назерке, енді біз студия төрінде келіп әнімізді айтып жатырмыз, ән тыңдап жатырмыз, поэзия оқып жатырмыз, әріптесімнің поэзиясын тыңдап жатырмыз. Келесі кезекте терме тыңдайықшы, ендеше экранға назар аударайық.